Біргеміз, ажырамас іргеміз. Осылай ұрандатқан Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесіне мүше мемлекеттердің өкілдері бүгін Астанада тағы да бас қосты. Бұл жолғы ғылыми-практикалық конференция кеңестің 20 жылдығына орай ұйымдастырылған. Жиынға жиналған мүше мемлекеттердің сыртқы істер министрлерінің орынбасарлары, ғалымдары мен бірнеше елдің Қазақстандағы елшілері кеңесті ұйымға айналдыруды жай жапсарын талқылады. Сосын экономика, әскери саяси бағыттағы қарым-қатынасты нығайтуды пысықтады. Толығырақ Нұрсұлу қасым баяндайды. Азиатский континент. Азия құрлығы өзінің экономикалық әлеуетімен әлемдік саясаттағы ықпалының дәрежесі бойынша 21-ші ғасырдағы жаһандық қатынастардың басты алаңына айналды. Бүгінде осы аймақтағы елдердің жиынтығы бүкіл әлемдік ішкі жалпы өнімнің 57%-ын өндіреді. Алайда өкінішке орай аумақтық дауларға байланысты шешімін таппаған мемлекетаралық проблемалар асқынып барады. Бұл ретте Азия ядролық қаруға ие аймақ саналады. Бұл үшін бірлескен шешімдер қабылдау мақсатында форумның әлеуетін кеңінен пайдалану қажет. 12-ші қыркүйекте тәуелсіздік сарайында өткен кеңестің 20 жылдық мерейтойлық жиынында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кеңеске мүше мемлекеттерге осында бірқатар салмақты ой тастаған еді. Араға ай салмастан кеңеске мүше мемлекеттердің сыртқы істер министрлерінің орынбасарлары мен ғалымдары бүгін елордада тағы да бас қосты. Саясатта салмақ артқан кеңестің құзыретін кеңейтуді кеңінен отырып ақылдасу үшін. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесі құрылғанда көпшілік күмәнмен қараған рас. Бірақ 20 жыл ішінде Қазақ басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен дүниеге келген кеңес өзінің өміршеңдігін көрсетті. Біздің ендігі мақсатымыз кеңесті беделді ұйымға айналдыру. Кімде қандай ұсыныс бар, бәрін ортаға салып асықпай сараптайық. Сонан соң Біріккен Ұлттар ұйымы, Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымымен байланысты одан әрі жандандыруымыз керек. Азиядағы кеңеспен қоян-қолтық жұмыс жасауға Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының өкілдері қарсы емес. 20 жылдан бері кеңестің әрбір қадамын жіті бақылап отырған ОБСЕ ұйымы тіпті тәжірибесімен де бөлісуге дайын. Кеңесті ұйымға айналдыра салу оп-оңай шаруа емес. ОБСЕ-нің басынан өткен өте қиын процесс. Бұл бастаманы кеңеске мүше мемлекеттердің барлығы бір ауыздан қолдауы тиіс. Өйткені Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық кеңесі 19 жыл дегенде ғана ұйымға айналды. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесі де 20 жылда талай ауқымды шараларды жүзеге асырды. Сондықтан дамудың жаңа сатысына аяқ басуға әзір деп айта аламын. Ол үшін алдымен Астанада кеңестің тұрақты жұмыс жасайтын форумын бекітуден бастаған дұрыс сияқты. Қалай болған күнде де біз кеңеспен жеткен жетістігімізбен ғана емес, жіберген қателігімізбен де бөлісуге дайынбыз. Кеңестің құзыретін ғана емес, көкжиегін кеңейту де басты міндеттердің бірі бүгінде. Еуропа елдеріндегі дағдарыс дауылы Азия аймағында есеңгіретіп кетпес үшін өзара экономикалық қарым-қатынасты нығайту қажет деп жиналғандар. Қазақ үкіметі ол үшін алыс-берісті күшейтіп, инвестицияның көлемін көбейтуді ұсынды. Азиядағы экономикалық дамудың жалғасуы азиялық мемлекеттерді байланыстарды кеңейтіп, өңірлік экономикалық бірлестіктер құруға ынталандыруда. Осыған орай, мүше мемлекеттер арасындағы сауда және инвестициялық ағымдарды арттыру, сондай-ақ сауда және экономикалық байланыстарымызды шоғырландыру мақсатында озық технологиялармен алмасу арқылы экономикалық ынтымақтастықты дамыту және нығайту маңызды болып табылады. Басқосуда құрлықтың сыздаған жарасына айналған заңсыз көші-қон, есірткі айналымы, аумағаралық дау-дамайлар, экстремизм, терроризм проблемалары да талқыланды. Азия мемлекеттері арасында сенімділікті нығайтпай, қауіпсіздіктің жаһандық міндеттерін шешу мүмкін емес. Сондықтан кеңеске мүше мемлекеттер әскери-саяси қарым-қатынасты күшейтуге бірауыздан күш салуға келісті. Ал осы бағыттағы жұмысты жандандыратын кеңестің хатшылығы келесі жылы Алматыдан Астанаға көшіріледі. Нұрсұлу Қасым, Еркебұлан Құрманғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.